Жемқорлық әрекеті туралы хабарлағандарға ақшалай сыйлық беру қаншалықты дұрыс? Жеңішінен жалғасқан жемқорлықтың алдын алу үшін агенттіктен басқа жауапты органдар қандай іс атқаруда? Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыс бойынша департамент басшысы Темір ауданына жұмыс сапарымен барып тұрғындардың сауалына жауап берді. Департамент басшылығы ауданда ашылған парасат жолы орталығының жұмысымен танысты. Мәдениет өкілдерімен жүздесіп, жемқорлықтың алдын алуға бағытталған іс-шараларды айтып берді. Нәтиже жаман емес. Сыбайлас жемқорлық қылмыстары осы соңғы 3 жылда 11% төмендеді, осы 20 жылдың қорытындысы бойынша 5% төмендетілді. Бұл ненің нәтижесі? Бұл нәтиже жаңағындай біздің жоғары биліктің осы мәселеге ден қойып отқандығы, оның сыртында агенттіктің жұмысы, агенттіктің өзінің қасына осы мынау азами адам жаңағы халықты, сосын азаматтық мынау қоғамды өзінің қасына топтастырып, осы жұмысты жүргізіп отырған нәтижесі. Бүгінде жемқорлық фактісіне куә болып, оны дер кезінде хабарласаңыз, сізге ақшалай сыйақы беруге де дайын. Бірақ бұл қаншалықты нәтижелі? Осы жаңа заңдардың бірінде жаңағы сыбайлас жемқорлық туралы хабар берген адамға бір ақшалай не береді деген, соның қаншалықты жаңағы әсерлі болып тұр. Сыбайлас жемқорлық фактор болып отқанда туралы, не болмаса сыбайлас жемқорлық болайын деп отқан, дайындалып жатқан туралы бізге жеткізген азаматтар бар. Олар енді осы айтқан жаңағы ақпараттары расталып, сыбайлас жемқорлық бойынша іс қозғалып, жаңа азаматты, кінәлі азамат сотталса, осы үкім шыққаннан кейін, үкім күшіне енгеннен кейін біздің агенттіктің тарапынан оларға ақы беру бар. Ол дұрыс. Бұл мәселе кәдімгі мына үкіметтің қаулысымен реттелген. Берілетін сыйақының көлемі жемқорлық әрекетінің ауыр немесе жеңіл болуына байланысты. Кем дегенде 30 айлық есептік көрсеткіш, яғни 83 мың теңге, ал ең жоғарғы ақы 4 мың айлық есептік көрсеткіш, ол 11 миллион теңгеден астам қаржы. Ал қоғамның дерті болған жемқорлықпен күресте басқа жауапты органдар қандай рөл атқарады? Ал енді мына ведомстволық бақылау органдары бар ғой. Ревизия дегендер бар, аудит дегендер бар. Тағысын тағы солардың несі үндемей қалған сияқты соңғы уақытта. Әрине, мына сыбайлас жемқорлықпен барлық мемлекеттік органдар айналысу керек. Енді сіздің сұрағыңыз осы мына баяғы аудитор, ревизорлар туралы болды ғой. Әрине, олар да жұмыстарын өздерің атқарып жатыр. Енді мысалы біз сыбайлас жемқорлықты іс қозғау үшін, адамды айыптау үшін біз әрине ревизорлардың қорытындысына сүйенеміз. Біз қандай қылмыс болса да, мысалы хищение айтайық, талан-таражға салу, мына бизнеске араласу мәселелер болатын болса, кейбір қай жерде материалдық құндылықтар бойынша өшіріп келсе, онда біз барлық материалдардың бәрін сол қазіргі аудитқа жібереміз. Бізде облыста. Бұдан соң дәл осындай кездесу тұрғындардың қатысуымен аудандық мәдениет үйінде өтті. Департамент өкілдері Досжан Хазірет мемориалдық кешенін көріп, сервистік әкімдік жұмысымен танысты. Сондай-ақ аудандағы қазынашылық, салық және төтенше жағдай қызметкерлерімен жүздесіп, бірнеше ауылдың тыныс-тіршілігін көрді. Райгүл Еншібай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.